Шабыты бейне тасқын, алып көшкін, ақының жыр нөсерін анық төксін. Бұлбұл көмей, жез таңдай ерлан ақын, адымын аштырмайды әріптестің. Шабыты шапқан аттай, атқан оқтай, айтқан сайын өдейді бет қаратпай. Екі өткілді шабытын бір байқатсын, Жәмиға айтыстағы хас таланттай. Әлі ақыны Ерлан Аманғожаұлы. Алтай ақыны Жәмиға Дәулет қызы. Қарсы алыңыздар, жар салыңыздар. Мейірімді құрсағы кең, үнімді апта бүгін ұлпанұрмен. Ассалау мағалайкым, алтын алтай сөйлейін саған деген іңкәріммен. Мекені батырлар мен ақындардың басқаға табынбаған бір тәңірден. Өзімнің ұлым ғой деп қолдасаңдар ұлт үшін өлең айтқан ұрпағыңмен. Қатарышсам деп келдім сұңқарыңмен, тең көсілсем деп келдім тұлпарыңмен. Жылан жылы асында құратамның, керемет демесем де шырқадым мен. Осы бала обалды боқбалды деп ортаға шығып еңдер тыңтаныммен. Қой жылы еркін аға асында да қазылар кейін қаққан шынтағымен. Сонда тағы ортаға қалық шығып, аттандырған кеудеме гүл тағумен. Мен осы жаны таза жұртқа сәлем, жадырайтын жүрегі жуса жырмен. Елмен жерге бөлместен ақындарын, әділеттің жыртысын жырта білген әгейгәгім, қамшылап тыным бермей тіл байқұсты, жанды пайдаланайын мұндай тұсты. Қош келдің қатарыма Жәмиға ақын, жыры бар қобыз мұңды сырнай түсті. Бұл жәкең ойдай түсті, қырдай түсті, бірде өрлеп, ал бірде құлдай түсті. Бұны менен тышқанда пілдай түсті, қара қарға, қаршыға шылдай түсті. Айтысқа әуенімен жаңалық боп 2005-тен бері жындай түсті. Құндыз боп түпсіз терең судай түсті, бұлбұл боп орман тоғай нудай түсті. Жәмиғаны алдыға салық бойып, осымен өлшеп жүрміз жылдай түсті. Биыл айтыс оқсамас жылдағыға, Алтайдың аспанында жыр қалқысты. Ендеше еш кетірмей пайдаланам, осындай орайлы шақ туған түсті. Қанша мықты болса да бір көрейін, мендік талғам додаға тыңнан түсті. Үйткені осы жасқа келгенімше, көрген жоқпын шайырге сынған түсті. Әгейгәгім. Жыр жаңбыры, халқым ғой мейірімнің тұнған нұры. Аман есен келдің бе Ерлан ақын, өзіңсің бұл заманның бір жамбылы. Сармайға сынға, чайырға сынған тісті көргем жоқ деп тапқандай боп отырсың тыңнан мұны. Қазақта, тарихта тәмсіл болған қасқа тістің сармайға сынғандығы. Елемес електегі суға қады ескерсін Ерландайын ұлдар мұны. Апарып аңмен құсқа жұптай салдың, бақсыдай басаяқсыз буған жыны. Пілмен шылмен тышқан айтыстың дейді, Ерланның әдеті ғой бұл дағдылы. Кім болса да айтысты мақымменен мықтылығын көрсетті мыңнан бірі. Тіл дегенің салмақты нағыман ғой, қашқаны білінбейтін қуғандығы. Шыл дегенің күмәнсіз жарқынбек қой, аумайтын жорға жүріс жылдамдығы. Қаршыған қанатылар бақыт әлі талай түлкі боп кеткен құрбандығы. Тышқан менде айтыстың дейін, өзіңнің дәйгілеп тұр тұлғаң мұны. Ерлан ұлар
Аңсар, Нағыман, Қанатбектер, әріптестер қазақтың жыржандылы. Осылардың ішінде белгілі ғой, тышқанға кімнің ұқсап тұрғандығы ауай. Ау өзінің жете білсе қадырына, Ерланды оқсатар ем қанұлына. Ұлы жылы туылған бұл Ерланның бұйығы мінезіне бәрі куә. Ұлудың қасиетін айтар болсам, Ерланның дәл келеді танымына. Қалқып келіп қайраңдап күн кешеді, бақ батпайды бақасы да балығы да. Сырты сұлу болған соң қызықтайды ел, ішінің ешкім жетпейді анығына. Ұясынан ұзауға дәрмені жоқ, туада тұтқын болған қалыбына. Ұлы жылы туылған бұл Ерланның да ұлы жылы туылған бұл Ерланда ежелден қанық танымына. Қарсыластыңдан қорғанып құтылады, қарсы келмей қандай бір қаруына. Семсерім бірінші боп суырмайды, сенсекте бойындағы дарынына. Апанда айбар шегіп жата бермей, жалғанның шықпайсың ба жарығына. Айтысуды арбасу деп жүрсің бе, таңғалам тік келмейтін танымыңа. Қашанғы жасырынып жан сақтайсың, қалқаланған ұлудай қабығына уай. Ерланның бермек болсаң нақпағасын, тәуірірек мақташы мақтағасын. Мына менің түрімді тышқансың деп, жәкең маған өзменен шаптамасын. Айнаға қарамаған адамсың ау, әйтпесе мұндай сөзден сақтанасың. Екеуміздің қарайлас жағдайымыз, бойдайсақ сенде шағын шаққанасың. Баяғыда бір қазанға деп күліпті, не деген қапқарасың. Сондықтан бас жаққа көп барыспайық, мен де болсам сен де сол боқпаласың. Әгигәгім, жылым жайлы көрсетіп жырыңды үлгі, әзілің әр көңілді жылындырды. Ұлы жылы туылған бұйығы деп, оншалық болмай қалды мұның құнды. Қорғана білгендігім айып болмас, сол менің биіктерге туым ділді. Әйтпесе өзін өзі қорғай алмас, көп көрдік бұрымды қыз тұлымдылды. Ел түгіл өз намысын қорғай алмас, еркексімақ езғулар түңілдірді. Өмірін ішімдікпен құмар қарнап, көңілін адамдықтан суындырды. Ариятын таптаған қыздар азбақ, қылығының құны жоқ шылым құрлы. Аңқаулығың жат көзді сұғындырды, дарқандығың барыңды шығын қылды. Сондықтан жәке мені кінәламай, салмақты сөз сөйлеші сұлу құнды. Осындай жағдайларға қолғабыс қыл, қорғанысы болмаған ұлы ғұрлы. Әгигәгім, ұлы жайды көрсетіп тұлғалап қой, бұл менің талғамымды ұрламақ қой. Ұлы жылы туылған мұна мені, сауытты бабаларға бір балақ бой. Сен болсаң қоян жылы туылыпсың, ал қоянның тағдыры сырғанақ қой. Тарихқа қарасақ қоян жылы келеді санамызға мұңлазап той. 63-те болыпты қарапаты, қоянның жолы сондай шырғанақ қой. Қоян жылы Құрманбек атам кеткен, ол кісі айтыстағы тұлғалақ қой. Одан соң Тұманбаймен Қадыр кетті, ал олар қайталанбас түр қазақ қой. Қоянның тағымындай міндері бар, байқұстың көрген күні шын мазақ қой. Қош енді қанжыға да көрсем деп, көжегін тастайтыны тым ғажап қой. Сондықтан ұлы жылғы мен айтқанша, өзіңіздің жылдыда туралақ бой. Біреудің басындағы шоқты айтқанда, өзіңіздің басқада бір қарақ бой. Әгигәгім, Арнамысы мөп-мөлдір арналы ұлтпын. Ұл қыздар ұлы ғұрлы қорған алмайды деген сөзге отырмын арланыптым. Езгіде елі үшін тұтқын болған тұқымы емес педің таң жарықтың.
Ал сенші өз басыңды күйттеп тұрсың, ішіне кіріп алып тарғалыптың. Қорғана білгендігің ерлік емес, қорғаны бола алмасаң барғалыптың. Ай, ау қоян жыл туылдың деп маған қарғам, пәтуаңды тыңдадым бағамдалған. Қояндай қорқақ десең мына мені ұят қой тыңдап отқан жарандардан. Қоян жыл тарихтан ауыр жыл деп адамдай сөйлеп жатсың дәл аңғарған. Құдай алса қоянның кінәсіне жылға қарап бермейді ажалды Аллам. Қоян жылы сан рет арамдалған, қоян жылы сан рет қамалдалған. Қанжығада көрсем деген болса тағдырына жасалған тәмәм болжам. Тазылаңшы тырнақты қырам бар деп сабақ ол аманатқа адал болған. Қояннан бетер болып барамыз біз, сұйылып тамырдағы таралғанған. Шаранасы дегдімей тастандығып, жарандар айнымай жүр жаман жолдан. Құрсағында құртуға мәжбүр болған кей жандар арнамысы арандалған. Әкесіз ұл шешесіз қыз көбейді, ер әйел ажырасқан залалдардан. Тірі жетім балаға жанашысын жұбайлар, берекесі қараң қалған. Жұмыртқасы жұрт қортақ болатығын көкөктер өрбімесін көк арланнан. Қайтейін қанжығада көрісем деп, қояндар көжегінен алаң болған. Бағасы биік шығар қояндардың, баласы тірі жетім адамдардан. Ау жез таңдай айтыс өткен додалы боп, жобалы боп, Ерланда көріп қайтқан доданы көп. Жез таңдайдың көлігін мен алмады, тұрса да жүлде алудың орайы кеп. Ұзындаулар бекке бере сапты, қысқадамға қиындау болады деп. Бұралдан бояспайтын ерлан алса мәшинені таутасқа соғады деп. Қатына сақшылары қарсы бопты, әймінаның көлікке орамы жоқ. Бағдаршамнан баса көктеп өте шығар, қарайтын шамасы жоқ жоғары көп. Көшеді анау мынауды қағып кетсе, әрқыбы шырғаланға толады деп. Жез таңдайдан болып ек көп үмітті ерланның басына бақ қонады деп. Не прауа не бой жоқ 30 жылда, шешектің өзінің де обалы жоқ. Деп маған дауылым бұл соқтырған жоқ. Отырсың мінезіме бет бұрған боп. Ешкімге мен шабуыл қылмасам да шабуыл қылғандарға кек қуғам жоқ. Мүмкін сол туған жылға тартық балғам, сен құсап жан етімді жеп тұрғам жоқ. Мынандай мінезі бар жәке саға, сенен қорғану доңай ерлік боп тұрған жоқ. Әгигәгім, әгигәгім, ай. Мәшинаны ойлайтын бағалы деп, бірден жауап берейін саған өдеп. Жез таңдайдың мән жайын айтып жатсың, онсыз да елдің одан хабары көп. Мәшина жайләңгімен қызық боп тұр, айдаса таутас құрып шағады деп. Көлік мінген сені де естіп жүрміз, ақпарат келді бізге шамалы көп. Ең әуелі ролға отырарда көтеріп құзар әкеп салады деп. Қиналып май бере алмай сенде жүрсің, сенде қапсың, сенде отырсаң ролдан бойың аспай қалады деп. Тамашаның көкесі болады екен, базардан жүре қалсаң адамы көп. Елдің бары таңғалып қарайды екен, адам шопыры жоқ мәшина барады деп. Әгигәгім, әгигәгім. Қиылған болмасаң да қанша жанды, бұлбұлдай сайрайсың ау салсаң әнді. Айтпақшы сен төменге түсіп ең ғой, әңгіме бұл демессің анша мәнді. Еңбегіңді ағайын аңызғып жүр, бірден дізіп айтайық ал соларды. Бір ауылды аяқтан тік тұрғызып, қолға алыпсың зор міндет арқалауды. Бара салып алдымен жидырыпсың шалдардың қолындағы қарталарды. Кітап оқып әңгіме айтыңдар деп ұйыстырды дейді ғой орта мәнді. Үңқатқа көп шығатын жеңгелерге қойыңдар деп бос тірлік аңсағанды.
Көпіратіп құрдырып сантараулы, кәсіп көзін ашыпсың мәрталаулы. Кейде ұрып, кейдірсіп жұмсапсың ғой, қолынан түк келмейтін маңқаларды. Көшеде сыр ішетін көп жігіттер мекендеп қалды дейді қалқаларды. Осыншыз бітіргенің шымба жәке, аузыңнан естейік паршамаңды. Кедейліктен құтылу жолын нұсқап, байытып келіп тұрсын қанша адамды. Әгигәгім, әгигәгім, ай. Ау, дізгін алсам чопырмын жұртқа жайлы. Жәмиға бұл сөзіңді құптамайды. Аяқ жетіп артықша баспаған соң мәшинеде артық май ұрттамайды. Орындықтан түсеға битермесең, чала бассаң тормызы ұстамайды. Құзар әкеп мәшинеге салған менен екемізде қайғыртақ қысқа жайлы. Ал сені кім көтеріп отырғызат, мен емес сенің қайғың ішқа жайды. Көлік айдап көшеге шыға қалсам, өзі жүріп барат деп жұрт қарайды. Бір тәуірі қатына сақшылары, ішінде чопыр жоқ деп ұстамайды. Ау, бұл ерлан сөз түсінер жетел екен, қамалың алынбайтын өте бекем. Оның рас төменге түсіп келдім, жарамас борышымды өтемесем. Қанша адамды байытып кеп тұрсың деп жөнеді келе салып кекемесең. Қарттардың қартасында ештеңе жоқ, өкпелеп ал құмарпаз көкіңе сен. Жеңгелердің ұнқатын шектегем жоқ, онсыз да әр минуты есеп екен. Телефон тегін өсек айтқызама, аузығыза бергенде өшеді екен. Өсек деген нәрсені чайшы отырып ауызекі айтқанға жетемекен. Көператып құрғанмен бос қорасап, қиын екен қарызын өтемесең. Бұл түріммен мен кімге ұрсаламын, ауылдың адамдары кесек екен. Партияның саясатын үгіттедім, желпінбейтін жан бар ма жетелесең. Қанша адамды қарық кеп тұрсың деп төте жауап берейін төпелесең. Ауылды аузыңменен байытқан мен, қалтаңда пұл болмаса бекер екен. Ай, бақаға балдырсыз су жұтқан қайғы, қыраңғыс қызыл көрмей сұқтанбайды. Кедейліктен құтылу кезеңінде айтайын ауылдардан ұққан жайды. Жоғарының көмегі көп болғанмен төменгі жеткенінше түк қалмайды. Қай кедей жыртығына қамсау қылат, күрішпен көз бояған ұрттанмайды. Шыжақтап жатқандығын біздегілер бұл талаққа келгенде бұлттар байды. Байыды деп алдайды, жоғарыны байысың деп төменде жұрт алдайды. Кедейлерге берілген көмекті де туысыма тисе деп тұспалдайды. Тақыр кедей қағылған қамдаулардан танысы бар бай неге қысқармайды. Сенеміз аудан аймақ Аптонамға деген ғой, нар жолында жүк қалмайды. Мәліметтер май бүркіп тұрған менен кедейліктен құжаттар құтқармайды. Ау, қасына күмісердің қанжар іліп, жалаң төс бабаларың жауға кіріп. Қанағатқа қарынын тойғызбап бед, азаттық алғанына тәубә қылып. Қабыңа құрт май бітті, қазаныңа шаңырақты үйіңе шам жағылып. Бар елді бай дәулетті қыламыз деп дәуірлік бұрылысты таңдады жұрт. Өкіметтен іздеген кемшілігің өзіңнен де жатады аңғарылып. Алғандаймыз сауд емес, сауап емес, арызбенен қарызды сауда қылып. Заман дүзу болса да заң іздейміз, сүйемелді сүйкімсіз дауға бұрып. Намыстыл нарықсыз боп бара жатыр, қанжар ілген иыққа қамдау іліп. Бейқұты тегін емдеу, қалың қамдау, жатпайма дәне кіліп, мал бағылып. Қойыңды сап, қойыңды алып, қораңды салып берді. Халық үшін қара қылдар қақ жарылып. Өкімет өлтірмейді деген оймен жалқаулықтан күтпейік жалған үміт. Сүйенбесе өспейтін шырмауықша қалмайық, қауқары жоқ қалға кіріп. Өзіміз дамытайық, аршынды қадамменен алға жүріп. Барымыз жоғымызда кедейміз деп, назары аз көмекке аударылып. Қайыр шышық байтұғын қалпымыздан қарасақ барамыз ау сәл жаңылып. Үйірсек бола берме қол жаюға, үй болмас көрінгеннен алғаны оғай. Жариялап жұртыма жайыңдаса,
дара жол салық беттің пайымдаса, қолыңда пұл болмаса бекер екен дегеніңнен ұғындым ойыңдаса. Шіркін-ай, осы сөзден өнег алып, ағайын жалғандыққа бой ұрмаса, әр адам өзіндегі мінді танып жалқаулықты санадан сойылдаса, ертең-ақ оңалар еді ел жағдайы, ағайын ақиқаттан тайынбаса. Кәдір біткен жасырмай кемшілігін, сен құсап ел алдында мойындаса, әгигәгім, әгигәгім. Жағдайларды айттың ба, ұнаспайтын, мәліметің осы ғой растайтын. Төменге қанша кәдір түсірсек те, қалқым өзің құлшынбай қыраспайсың. Мәселе мәліметте тұрғаны жоқ, сондықтан сөйлемейік ұнатпайтым. Дербестірлік кешіру қабілетің болмаса, адамдықтан жырақтайсың. Маңызды кәдірлердің қолын демес, өзіміздің санада мұраттайқын. Өзгеге сүйенуді ар көретін, елек қой қолдан байрақ құлатпайтын. Ұйғысы биік самға ұшалмайды, жылуға бой үйренсе шуақтайтын. Зат қымбат, малың арзан, бұл заманда жұмыстап үмітіңді шынақтайтын. Ұрпағыңды өсіргін ұждан детіп, ерлігін еңбекке сап сынатқайсың. Шынар елім айналма шырмауыққа, ағашқа оралмаса гүл ашпайтын. Әгигәгім, әгигәгім ай. Десекте екпініңде бар мықтылық, дегенмен қуатыңды қалдық біліп. Айтулы жүйріктердің біреу едің, көрмеген шашасына шаң жұқтырып. Кемпір болған кезіңді елестетсем, кеудеме кептірелет барлық күдік. Әй, ол кезде бұдан да күйгенек боп, сақананы жүрерсің шаңғып тұрып. Әріптесің қаттырақ әзілайса, домбырамен соғарсың қарғып тұрып. Содан кейін жүрерсің жалғыз өзің, жолыққан шал біткенді шалдықтырып. Әгигәгім, әгигәгім ай. Ай, расмен жіберемін чалдықтырып, ол кезде көрсетпесе чалмықтылық. Кеселді кемпір болсам арман бар ма, таңдайымнан соққан сөз таудықтырып. Жаман жігіт чал болар қырығында, чүбәт беріп бақсаңда бал жұттырып. Балқытып балға дейші әнін салған ахандар алпысында салдық құрып. Жамалхан 80-інде сайрап отыр, өлең туын орқашар барлық қылып. Сені мен 80-ге кеп айтысармен, қарттықта қар өлеңнен қандық құрып. Томардай бұл түріңмен кім біледі, чолғып түсіп кетерсің қалғып жығып. Жығылып кетесің бе құдай білсін, күтпесе тоғдыр біткен аңдып тұрып. Ол кезде сенді айтысар әлде қалмас, қасыма алдырмасам жарлық қылып. Менімен айтысуың былай тұрсын, асты дүзу жемессің алжып тұрып ай. Шал болсам кәриялық тұғындыртам, алаштың аспанының мұңын құртам. Ақсақал абыздардың жолы менен батарнап жүректерді жылындыртам. Ауылымның айналып ұйтқысына берекеге боламын тұғырлылтан. Жамбылдай 90-ымда дастан жазып, ездерді намысына буындыртам. Сеніменен айтысып қалған кезде боласың құдіретіне жырымның таң. Ақ күміс сақалыма қызықтырып, әлақ сенің аузыңның суын құртам. Утымды өлең айтса ұлың абыз, Құрандай құнды жырға құнығамыз. Қадырлы қарт болуды нәсіп қылсын, Құдайым жас берсе екен ұлыңа жүз. 80-де қызықтырам деп қояды, ерлінау келіспейміз мұныңа біз. Өзіңді чал болам деп ойлайсың ба, ауыздың құритындай суын ағыз. Менен айтсам 80-ге кеп жалпақ елге болар ет жырмаңыз. Мәлкіл деген сендердей жаман чалды қазанға майсыз сусыз қуырамыз. 80-дегі серіден не қайыры, бақшаға баламызбен қыдырамыз. Баяғыда бошалаң болатын деп сәлемдесе сәл ғана бұрыламыз. 30-дағы томардай түрің мынау, 80-де қай жеріңе қызығамыз. Соңғақ бой сұлу мүсін қиылған қас, көркіңе таң қалып жүр дүйім қандас. Деп айтсам жәке бұған сенік қалма, мұндай теңеу сен үшін бұйым болмас.
томардай қай еріңе қызығам деп, бұл сөзің бір мен үшін түйін болмас. Балаңменен қыдыру бұлай тұрсын, есімін жаттауға да миың қалмас. Айғайлап ар өткенмен бер өткенге аузыңда бір минут тыйым болмас. Ол келсе отырысты бұзады деп арнайы шақыратын жиын қалмас. Ұзыныңмен бірдей боп көлденеңің шалтаңдап отырардай күйін қалмас. Ау әзірде даптайымын салсаңдауға. Аузымда жел ұстайтын арқам барда. 30-да да тұрған жоқ ойыншыл боп, 80-де де қақым жоқ шалтаңдауға. Кемиек кетік жал боп отырасың, сенің де чаман келмес жартаңдауға. Көз жұмып күн шуақтап отырасың, көршілердің әйелі мал сауғанда. Жұтасың чайғам алып чала шайнап, келіннің дастарханға нан салғанға. Менің күнім ешкімге түсе қоймас, торсықта түз сүт тұлыпта талқан барда. Кісі деп ешкіміңе қарамаспын, алтыннан тіс салдырып алсаңдар да ой. Келгесін қарт шаңырақ тектіледен, тентегің тебіреніп төксін өлең. Бәрімізді жеткізсін дәл сол күнгі, жүректерді аман қып тек білеген. Жәмиға сен жырласаң қуанамын, өзім айтып жатқандай өткір өлең. Қанатымды қақтырдың биіктерге қалайшақ, қадіріңді кеш білерем. Өлең түгіл өнегелі өміріңнен жаңа жеңін түзеген өскін өрен. Алтай емес ортақсың баралашқа, айтыстың байрағысың көктіреген. Ағажай алтын Алтай сен аман бол, керуені келешекке көш түзеген. Керегелі керейім сен даман бол, төріне билерменен бек түнеген. Айналайын Жәмиға сен даман бол, тілінен шоқмаздатып от күреген. Өзіңді алдыңғылар рақымет, алдымнан артым olsun деп тілеген. Әғиғағым, әғиғағым ай. Ай мерей қой әпекең мен мақтануым, керек қой ақмаржан жыратқа ақтаруым. Елжіреп ерлан бауырым отырғанда менің де түсе қоймас жатқа күнім. Ақым болсам куәсі өздеріңсің, сендерсіз шығар медім таққа бүгін. Көмбеге тек көлеңкең бірге жетсін, чаршыда шаңнан озып чап бауырым. Өздерің шықсам шыңым, түссем төбем, аман бол алдағағам, арттағыным ай. Ау сен туған іле қандай асқа қаймақ, көркін оның күнгуі аспан айғақ. Шілігі жылайланбай шынар болған, жемісі жерге елген бақта жайнап. Қардағы гүлмен бірге құлпыратын қыздары қырмызыңды шашқа байлап. Сақтан бері баптаған сайгүлігің ұлыңның тақымында басқан ойнақ. Құлыны құландармен бір жайылған қоңыраңы жүретін қосмаң айлап. Көктен бола бергенде көшпеттейтін қара жонға қаз мойын қасқан айдап. Наратың намаздағы қыздай таза, тумасы тұратұғын таста қайнап. Бауырына күнде барып жүрмеген соң қаншалық баралармын қасқа бойлап. Тау алтын тасы күміс ағашы жез, таңжарықтай тарланды тапқан аймақ. Жайнай бер ырыс ділем, іргел ордам, жалғанның жанаты боп жатқан аймақ ай. Ау мықтылар жүрген жерден мисал алам, бөрі түгіл іргедегі итабадан. Салқын тау сайқын бұлақ сауранау, қазаққа қоныс бар ма құйқалодан. Қанышаның қалпында қанаш жатыр, сәукелесін самал кеп сипалаған. Омыраулы қабада 12 өзен, бауырынан бектерменен бей тараған. Қазым сынды қарт отыр үліңгірде, қисапсыз үйреніп қайт қисан одан. Балықтар баладай қар ертістен арғымағын суарған зуха бабам. Жаята сүшкөлменен сәукеле тұр, басына әппақ шарпы бұл тораған. Аңсап келген ағажай Алтай осы күреңселі белінен күй тараған. Желкесінде 70 гүл шешек атып, арқасын алпыс өзен ұйқалаған ай. Рахмет, рахмет. Рахмет, рахмет.
Жаңа ғана ершімді айтыс жасап өткен іле ақыны Ерлан Аманқожаұлына әділқазыларымыздың берген бағалары 9,99. 9,99. 9,99. 9,99. 9,99. 9,99. 9,99. Алтай ақыны Жәмиға Дәулет қызына берген бағаларыңыз 9,99. 9,99. 9,99. 9,99. 9,99. 9,99. 9,99. Ерлан Аманқожаұлы 9,99. Жәмиға Дәулет қызының соңғы қорытынды нөмірі 9,99.